Жұмысыңды істе. Салиха ханым. Кереме ханым, не болды? Сен бұл жерде не істеп жүрсің? Мұнда қайғыдай айдап келді сені. Айта ғой. Тек сен маған келе бересің бе? Бұл жолы мен саған келдім. Я, көріп тұрмын, Кереме ханым. Бірақ мен мұнда тұрмайым. Мұнда не үшін келдіңіз? Айтыңыз. Сен осы отбасының досы емессің бе? Қақпан аш, мені кіргізсең қайтеді? Я, олар менің достарым. Бірақ мен мұнда өзім қонаққа келдім. Әрине, қонаққа келген адам қонақ шақыра келмейтін шығар. Бұл деген әбестік қой. Ұялам мен, Кереме ханым. Әбден күлкімді келтірдіңіз ау. Енді үйге қайтыңыз. Кешкісін сізге өзім кіріп шығам. Болмаса, сіз менікіне келіңіз. Болмаса, мен сізге барайын. Сосын екеуміз біздің үйге келеміз. Дегендей. Мен мұнда сені көруге келген жоқпын, Салиха. Мен мұнда Хазым мырзамен сөйлесуге келдім. Хазым мырзадан сен туралы сұрайын деп тұрмын. Тыңда, Салиха ханым. Сен мені ақмақ көріп жүрмісің? Менің ізіме не үшін түсіп алғаныңды білмейді деп бедің, а? Кереме ханым, о не дегеніңіз? Менің сізде не шаруам бар? Қолымды ауырттыңыз, жіберіңіз. Сені маған Хазым мырза жіберді ме? Мен аңды үшін жіберген қой, солай ма? Бірақ менің де оған айтарым бар. Сен не десең, о де. Бірақ мен дәл қазір кіріп барам да, бетіне бәрін айтып салам. Мен бірдеңе білем. Нені? Синан немесе Ягыз. Екеуінің қайсысы? Сен не білесің бе? Қане айтшы, қайсысы менің балам? Қайырлы күн, мырза. Рахмет, сәлем. Халің қалай? Рахмет, жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Көлігім дайын ба? Әрине. Газетті алдың ба? Я, мырза, алдым. Рахмет. Жақсы. Мен сізге бәрін айтып берем. Қазір сіз Хазым мырзамен сөйлесіп, бәрін білдіресіз. Немесе, үйге қайтып, мені сол жерде күтесіз. Менің не білетінімді естігіңіз келсе, үйге барып тосыңыз. Екінің бірі ханым. Фазилет ханым.